Мемлекеттік комиссия Қазақстан халқы ассамблеясы жылының эмблемасын және мерейтойлық медаль эскиздерінің үлгілерін. Сондай Қазақстан халқы ассамблеясы жылын өткізу тұжырымдамасын бекті. Бұл туралы бүгін мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықованың төрағалығымен өткен мемлекеттік комиссияның кеңейтілген отырысында мәлім болды. Шара барысында 2015 жылға арналған мерейтойлық іс-шараларды жүзеге асыру, Қазақстан халқы ассамблеясы жылын ұйымдастыру және өткізу жөніндегі ұлттық іс-шаралар жоспарын іске асыру жайы қаралды. Сонымен қатар Конституцияның 20 жылдығы, Қазақ хандығының 550 жылдығы, жеңістің 70 жылдығына арналған мерейтойлық іс-шаралардың жоспарын іске асыру бойынша мемлекеттік органдардың жұмысын үйлестіру мәселелері талқыланды. Елбасы жарлығымен келесі жыл Қазақстан халқы ассамблеясы деп жарияландып, осы белесті лайықты ұйымдастыру және іс-шаралар өткізу бойынша арнайы мемлекеттік комиссия құрылды. Алдымызда үлкен жауапты міндеттер тұр. Сіздер ортақ іске белсене атсалысып, осы елдің бірлігі мен ынтымағын одан әрі нығайтуға үлкен үлес қосады деген сенімдемін.